От шашу дегеніміз не соңғы кездері ол өмірімізден қандай орын алды. Біз пиротехникалық заттардың қолдану ережесін білеміз бе? Оның бала денсаулығына тегізер зияны қандай? Бүгін біз осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Отшашу ең алғаш Қытайда пайда болған. Әлемдегі ең үлкен отшашу 1988 жылы шығарылған екен. Ал қазір барлық мерекелік шара мен салтанатты кештерде отшашудың алар орны ерекше. Алайда уақыттың өтуімен пиротехникалар қол жетімді бола бастады. Бұл әсіресе балалар үшін қауіпті еді. Осы қателіктің алдын алу мақсатында номері 180 жалпы білім беретін мектеп оқушылары мен Алматы қаласы Алатау аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің аға инженері Рауан Қалдыбайұлы кездесу өткізіп, сұрақтарына жауап берді. Негізінде бұны лажы болса балалардың атқаны дұрыс емес та. Неге дейсіз бе? Балалар ол көбінесе бұны атылған жағдайда олар атылып біткеннен кейін оның ішінде қалған атқыш заттар қалып кетуі мүмкін да. Олар көбінесе соны сайтта беттеріне тақайды или көзімен көреді. Көбінесе сол жағдайлардың көбісі содан болып отырады. Атылып болғаннан кейін қарайды, атылып болғанын қарайды, сол қараған жағдайдың кезде, сол кезде уже қайта қалып қалған заттар қайтадан атылады бетке. Сол кезде көбінесе беттің күйуі, көзге тиюі, әсер етуі соның барлығы содан болады. Негізінде ол атып болғаннан кейін қарамаған дұрыс. Одан балалар көбінесе атар алдында да өзіне жақын ұстап атады. От жаққанның өзіне де өзіне жақын ұстап атады. Ол бетке жақын ұстап атуға болмайды негізінде. Сол күйудің менің жағдайлары содан болады. Лажы болса балаларға атқызбаған дұрыс қой. Мына артында уақытысы қалай атылу керегі соның бәрі жазылып тұрады. Соған қарап сол арқылы қолданса ештеңке қыла қоймас. А соған қарап сол бойынша атса оған рұқсат етіледі. Ал оған қарамадыса ол жағында айтып отырмын, ол жағын жақын ұстауға болмайды, не де бетіне тақап атуға болмайды, атылып болғаннан кейін оған қарауға болмайды үңіліп. Сол көбінесе сондай хабарламада сол туралы жазылады. Міне біз от шашудың қауіпсіздік ережесімен таныс болдық. Балалар, енді біз ата-анамыздың рұқсатынсыз пиротехникалық заттарды пайдалану қауіпті екенін білеміз. Осы тұрғыда достарың Болғанбеков Мейірбектің сендерге айтар кеңесі бар. Тыңдап көрелік. Бізге бүгін төтенше жағдай бөлімінің маманы от шашулар және адам өміріне қауіпті заттарды шектен тыс аса қолданбауға кеңес берді. Және оларды бетке немесе денеге жақын қолданбау керек екенін айтты. Және оларды үлкендердің рұқсатынсыз немесе олардан кіші біз кішіміз сондықтан үлкен адамдардың рұқсатынсыз оны қолданбау керек. Және алда келе жатқан қысқы демалыста інілеріме немесе достарыма бұл отшашуларды қолданбауға кеңес беремін. Өйткені бұлар адам өмірін жалмап кетуі мүмкін, немесе өте қауіпті болып келеді. Қазақстан Республикасының 2009 жылғы заңына сәйкес пиротехникалық заттарды тек арнайы рұқсатнама берілген дүкендер ғана сата алады. Аталмыш лицензияны тек Ішкі істер министрлігі ғана береді. Лицензиясы болғанымен пиротехникалық заттарды қала көшелерінде сату қауіпті. Пиротехникадан келетін зардаптың басым көпшілігі оның құрамына байланысты болады. Айталық зиянды ұнтақ, химиялық қоспалар және металл санының басымдығы. Осы ретте Алматы қаласы Алатау аудандық төтенше жағдайлар бөлімі дүкендерді аралап, тексеру жұмыстарын жүргізді. Тексеру барысында дүкен иелеріне балаларға сатылмауын қатаң ескертті. Аға, мына бомбочкалар қанша теңгеден? Бұл бомбочканы алуға болмайды. Неге? Сенің жасың қаншада? Онда. Сенің жасың қаншада? Сендердің жастарың 16-ға толған болу керек. 16-ға толған үлкен кісілерге ғана бұндай флакончиктерді сатуға болады. Сендерге болмайды. Сендерге сатуға болатын мына конфетті ғана. Біреуі кішкентайы, біреуі үлкені. Бұлар ішінде қағаз шашылып атылады, басқаларының ішінде жарлық заттар бар, болмайды сендерге. Анаңмен кел, не болса әкелеріңмен келдер. Алсақ бола ма, өтінеміз. Болмайды дедің ғой, болмайды. Ата-аналарыңмен келдер, сол кезде беремін, айтпасаң болмайды.
түрлі түсті отшашудың пайдасынан зиянының көп екендігін медицина қызметкерлері растайды. Отшашудан опық жеп, денесін күйік шалып, ауруханаға түсетін балалар ата-ананың жіті қадағаламауынан дейді сала мамандары. Ожоговое отделение городской клинической больницы. Номер 4-ші Алматы қалалық клиникалық аурухананың күйік бөлімшесіне әсіресе жаңа жыл мерекесін тойлау барысында пиротехникалық заттардан жарақат алған науқастар көптеп түседі. Қарапайым от шашудың зардабынан білектерін және беттерін күйік шалған, тіпті кейде көздеріне де зиянын тигізген науқастар кездеседі. Жеңіл күйік шалған науқастарға алғашқы көмек көрсетіліп, үйіне қайтарылады. Ал 4-ші деңгейлі күйік шалған науқастар стационарлы ем қабылдап, жарақаты жазылғанша аурухананың күйік бөлімшесінде болады. Көбіне от шашуды қолдану ережесін білмегендіктен және от шашулардың сапасыздығынан сонымен қатар от шашуды қолына ұстап тұрып, жанған кезде лақтырып үлгермей, қолдарын күйдіріп жарақаттап алғандар жиі кездеседі. Тіпті саусақтарын жұлып кеткен кездерде тәжірибемде болған. Балалардың қысқы демалыс кезінде осындай келеңсіз жағдайлар орын алмас үшін тазауада мұзда сырғанап, шаңғы теуіп, салауатты өмір салтын ұстануға шақырамыз. Оқушылардың қысқы демалыс кезіндегі бос уақытын тиімді өткізу жоспарын қалыптастыру мақсатында тіпті оқытушылар арнайы тәрбие сағаттарын өткізеді екен. Қысқы демалысқа шығар алдында, демалысқа шығармас бұрын міндетті түрде оқушылармен біз сынып сағаттарын және каникул кезіндегі өмір қауіпсіздігі туралы міндетті түрде әңгімелер жүргіземіз. Ата-аналар тарапынан да ата-аналарды жинап ата-аналармен де сөйлесеміз. Қыс кезінде қандай төтенше жағдайлар болады? Балалар жанұяда қызығып алатын отшашулар, ата-аналар көбіне балаға баланың қызығушылығы емес, өздері алып мереке үшін алады да пайдаланады. Ата-ана алған күнде де оның дұрыс пайдаланылмау себебінен келеңсіз жайттар болып жатады. Дұрыс жарылып, отшашудың шықпауы, немесе нұсқауларының дұрыс пайдалан, нұсқау бойынша дұрыс пайдаланбауы деген сияқты. Балаларға қысқы демалыс кезінде қосымша тапсырмалар жүктейсіздер ме? Әрине жүктейміз. Тапсырмалардың түрі өте көп. Мектеп тарапынан балалармен бірлесіп демалыстарға шығады. Мұғалімдер сынып жетекшілері бірлесіп алып шығады. Болмаса ата-аналарға да біз ықтияттап тапсырамыз. Сабақтың көлемі мысалы, қазір балаларға ғылыми жобамен айналысу, кітап оқу, болмаса тағы да қосымша әр пәннен жұмыстар жүктеледі. Соның бәрі бала бос уақытында, ата-ана жұмыста болған уақытта басқа нәрсемен айналыспай, жаңағы жарылғыш заттарға әуес болып жарақат алмау, солардың салдарынан ертең зардап шекпеу үшін міндетті түрде осындай жұмыстарменен міндетті түрде оларды жүктейміз. Оқушыдан пиротехникалық зат тауып алған жағдайда қандай шара қолданасыздар? Пиротехникалық заттарды пайдалану немесе баладан тауып алу бізде болған жоқ. Болмаған күнде де біз міндетті түрде сақтандыру шараларын өткіздік. Ал егер де біз баланың қолынан алған жағдайда, егер болып жатса, бала қызығады ғой, алуы мүмкін кішкентай сіріңке сияқты шағайтын жарылғыш заттарды. Ондай жағдайда біз міндетті түрде ата-ананы шақырамыз. Ата-анамен баламен бірлесе отырып сақтық шараларын жүргіземіз, түсіндіреміз оның қандай қаупі бар екенін. Бірақ оған дейін болған жоқ, біз болдырмаймыз. Балаларға үнемі қандай жағдайда болмасын, әр дүйсенбі күні бізде лесеме болады, оқушыларға міндетті түрде ескертеміз. Балаларымыздың бақытты болашағы олардың қайғысыз күн кешуі әрбіріміздің қолымызда. Бірнеше секундтық шаттық сыйлауға арналған құралдардың зардабынан сақтану үшін бауыр еті балаларымыздың болашағына пайдалы іспен шұғылдануын қадағалау сіз бен біздің міндетіміз. Еліміздің ертеңі болған келешек ұрпақты қоғамда кездесетін қауіпті заттардан сақтандыру арқылы да сауапты іске үлес қосарымыз сөзсіз.